Ақтаудағы 27-ші шағын аудан тұрғындары жылусыз отырмыз деп шағым айтты. Бірнеше үйге әлі күнге дейін жылу берілмепті. Шыдамы таусылған тұрғындар аулада отын жағып отырудан басқа амалымыз қалмады деп ашынды. Бұл мәселе бұған дейін де бірнеше рет көтерілген екен, алайда әкімдіктегілер құр уәдемен шектеле береді дейді күйінген жұрт. Наразы жұрт, жылу маусымы басталғалы пәтеріміз жылымады дейді. Ал үйге қызмет көрсетуші коммуналдық мекеме ай сайын жылуға қатысты түбіртекті кешіктірмей жібереді екен. Әділдік іздеген тұрғындар шағымдарын айтты. Қанша уақыттан бері неше комиссия келіватыр, ешқандай шешім жоқ. Келеді. Айтады, тек міне 3 күн бер, міне 4 күн бер жасалып отқан нәтиже жоқ. Отынға осы жерге жылынуы қалды, енді басқа бағашағымыз алып келіп, басқа ештеңе алған жоқ. Енді мына ұят қой, енді қарағым өлдік қой. 40-шы жылға мен отан жағысында әкем өлді, сонда да мынандай қорлық көрген жоқ едік. Бұл шағын ауданға жылу жеткізетін құбыр әбден тозған. Салдарынан құбыр әр жерден жарылып, шыдас бере алмай тұр. Мұны қаладағы жылу мен суға жауапты коммуналдық кәсіпорындар растады. Жаңа үйлерде автоматический типовой пункт деген бар. Оларда насоспен жасайды. Бірақ біреулер дополнительный насос қойған. О, не просто циркуляционный и насос, АТП-да қойылатын. Именно повысительный насосын қойады. Сол сорғылар мына трассадан тартып кетіп жатыр. Ал дәл қазір су бойынша ешқандай мәселе жоқ дейді Ислам Үсенов. Қаладағы әр шағын ауданның жылу торабын тексеріп болған соң, бұл үйлердегі мәселе де реттелетінін жеткізді. Жасұлан Мұхан, Мұхалин Нұрдәулет, арнайы ТДК 43 үшін Маңғыстау облысынан.